Assalamu alaikum kurmetli boks süyer qawım. Sizler Qazaqstandagı nömer 1-ci boks jaylı YouTube kanalda körüp otırsızlar. Biz bugün Aziya oyındar jaylı aŋgimelesetin bolamız. Endişe bastayık. Sonumen kısa da nusqa Kıtay'dan Hangzhou qalasında 23 kürküyök pen 8 kazan aralığında mertebeli Aziya oyındarı ötkeli jatır. Бұл Азия ойындарында Парижде өтетін олимпиадаға лицензиялар ойнатылатын болады. Сондықтан да бұл енді шыны керек мойындау керек, әлем чемпионатында маңыздырақ турнир болайын деп тұр. Ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжанов ерлер құрамасымен таныстырды. 7 салмақ бойынша іріктелген жігіттер Алматыдағы оқу-жаттығу жиынын аяқтады. Енді дәл қазір Сақадай Сай, сонымен 51 келі салмақта Сәкен Бейбосынов, 57 келі салмақта Махмуд Сабырхан, 63.5 келі салмақта Ертуған Зейнулинов, 71 келі салмақта Асланбек Шымбергенов, 80 келі салмақта Нұрбек Оралбай, 92 келі салмақта Сағындық Тоғанбай, және де 92 келіден жоғары салмақта Қамшыбек Қоңқабаев. Келесі шығарылымдарда мен әр боксшы жайлы жеке-жеке мәлімет беріп, потенциалды қарсыластарын болжап саралайтын боламыз. Сондықтан да каналға тіркеліп қойыңыздар. Сонымен қатар, достар, қызық болсын, мен Өзбекстан құрамасымен де сіздерді таныстырып өтейін. 51 келі салмақта Хасанбой Дусматов, 57 келі салмақта Абдумалик Халоков, 63.5 келі салмақта Руслан Абдуллаев, 71 келі салмақта Асат Хужжа Мойдин Хужаев, 80 келі салмақта Турабек Хабибуллаев, 92 келі салмақта Лазизбек Мулатжонов, 92 плюс келі салмақта Бахадыр Жалолов. Достар, осы Азия ойындарында кім лицензияны ұтып алады, кім қандай боксшымен кездесуі мүмкін, сол жайлы міндетті түрде төменге пікірлеріңізді жазып өтіңіздер, әдеттегідей тіркеліп өтіңіздер, ең бастысы жеңісті күндерде бірге жолығайық.